Қайырлы күн, қадірменді білім ізденушілер, қал жағдайларыңыз қалай, жақсы ма? Бүгін Алла қаласа, көміртек деген тақырыпты жалпы химиялық қасиеттерімен сабақты тәмамдаймыз. Алдыңғы сабақта жалпы көміртектің жалпы сипаттамасы оның алдымыз. Одан кейінгі сабақта біз көміртектің аллотропиясы туралы сөз қозғаған болатынбыз. Енді бүгін жалпы көміртектің химиялық қасиеттері, жалпы көміртек қосылыстары туралы сіздермен бірге сөз қозғайтын боламыз. Сабақта бастамай тұрып ниетіңізді жаңартып алық, әрбір амал ниетке байланысты, ниетіміз осы үйреніп жатқан білімімізді дұрыстап үйреніп, оны басқаларға үйретіп отын болса, үлкен жетістікке жетеміз. Яғни қазір бұл жерде біз теория өтеміз, теориядан кейін сұрақтарын өзіңізге қалдырамын, бірақ есептері бар, есептерді сізбен бірге толық шығарып, яғни соңына дейін көріңіз. Және видеоның астына комментарияға жазып кетіңіз, я сабақ ұнады, сабақ пайдалы болып жатыр деп. Ол арқылы біз көп адамға көмектесеміз, плюс біздің контентімізді дамуына кішкентай үлесіңізді қосасыз. Жалпы көміртектің химиялық қасиеттері, жалпы химиялық қасиет дегеніміз не? Сол зат, біз айтайын деп жатқан затымыз басқа заттармен қалай реакцияға түседі. Соны бүгін қарастырамыз. Жалпы оттекпен, көміртек оттекпен әрекеттеседі. Қалай оттекпен әрекеттеседі? Көміртек қосамыз O2. Егер оттек жеткіліксіз болса, бізде иіс газы шығады. СО плюс Q. Яғни төменірек жылы шығады. Мынаған 2 қоямыз, теңіз әретміз, мынаған 2 қоямыз. Ал егер оттек толық реакция артық мөлшерде болатын болса, оттегіміз. Көміртек қосамыз O2, нәтижесінде бізде көмір қышқыл газы шығады. Плюс бізде жылу, қателеспесем, 393,5 киложоул жылу несет бөлініп шығады екен. Яғни химиялық қасиеті. Яғни оттекпен олар жанады екен. Егер толық оттек жеткіліксіз болса, суы иіс газы, яғни угарный газ дейді, бұл мен егер біз уланатын болатын болсақ, ол кезде ол несет, ол бізге ешқандай зиян болады. Егер біз өзім демалатын болсақ, ал егер ол жаңағы толық жанатын болса, ол көмірқышқыл газы. Яғни бізге жылу береді, көбірек жылу береді. Плюс ол көмірқышқыл газы бөліп жатады. Көмірқышқыл газы біз енді табиғатта зиянды газдардың бірі, бірақ оны жасыл өсімдіктер өзіне сіңіріп алады да, ол жерде фотосинтез процесі жүреді. Екінші, метал оксидтермен әрекеттеседі. Қалай метал оксидтермен реакцияға түседі? Сол туралы сөз қозғасақ. Мысалы бізде феррум 2O3. Бұл жерде темірдің 3 валентті оксиді. Оған қосамыз көміртек, нәтижесінде не аламыз? Нәтижесінде темір аламыз, темірді. Плюс СО, иіс газын аламыз. Бұл иіс газы мына. Темірдің алдына, мынаның алдына 3 қойсақ, темір алдына 2, көміртектің алдына 3 қоямыз. Яғни метал оксидтермен осылай реакцияға түседі екен. Одан кейін сумен қалай реакцияға түседі? Сумен реакцияға түскен кезде бұл көмір, яғни суды буландырып ұшырамыз. Яғни суды буландырып ұшырамыз. Енді ұшырған кезде не болады? Яғни суды буландырып, яғни көміртекпен реакцияға түседі нәтижесінде. Көмір қосамыз су бу, яғни бу күйінде болады. Нәтижесінде бізде синтез газы СО плюс H2. Мына бізде қандай? Мына екеуі бізде синтез газ деп атайды. Бұл бізге не үшін қажет? Көмір арқылы, яғни жанғыш синтез газдардың қоспасы алынады. Яғни жанғыш дегеніміз бізде СО мен не H2. Яғни бұлар жанады екен, бұларды біз синтез газ деп атайды екенбіз. Синтез газ. Бұл бізде не су буымен реакциялады су. Одан кейін сутекпен әрекеттеседі, яғни сутекпен қалай реакцияға түседі. Сутекпен реакцияға түскен кезде не аламыз? Көміртегі. Көміртек қосамыз H2, нәтижесінде метан газ H4. Метан газ, яғни бұл жоғары, яғни никель деген өршітке қатысты, соны ескеріңіздер, никель деген өршітке. Мына жерде никель деген өршітке қатысады және бұны температураны жоғары температура және жоғары қысымда реакция жүреді. Бұл бізде төртіншісі. Енді бесінші жағдай металдармен әрекеттеседі. Яғни алюминий қосамыз көміртек, нәтижесінде алюминий карбидін аламыз. 4 көміртек 3. Мынаған 3, алюминийге 4 аламыз. Яғни мынаның түзілген затымыз алюминий карбиді деп атайды. Соны ескеріңіздер. Енді жалпы көміртектің қайда қолданамыз? Енді ең бірінші мысалы, мына жерге жасанды алмаз алуда, жаңа жасанды алмаз алуда біз өте жоғары қысымда айтқан болатынбыз, яғни алдыңғы сабақта. Яғни көміртекті жалпы
көмірдегі ішінде емес, ол графитті 2000 градуста, қанша 2000 градуста плюс 100 мың атмосфералық қысымда қыздырған кезде біз алмаз алды. Яғни көмірден қадымды жасанды алмаз алды қолданады екенбіз. Сосын екінші медицинада қолданамыз көмірді. Одан кейін аяқ киім крем алғаныңыз, крем егер аяқ киімдерін крем десеңіздер, біліңіздер ол көміртектің өнімі екен. Сосын қант өндірісінде бұл көміртекті қолданады. Жалпы не үшін ол өзіне керек заттарды сіңіріп алсын. Яғни активтелген уголь, яғни керек заттарды өзіне сіңіріп алады, яғни адсорбция қызметін атқарғандықтан. Сосын бізде не резинка алуда қолданады, кальций карбидін алуда қолданады, кальций карбидін. Сосын бізде бояу алуда қолданады көмірді. Одан кейін бізде метанол, яғни метанол дегеніміз бізде не спирт алуда, противогаз жасауда қолданады. Сосын жасанды бензин алуда осы көмірді не қолданады екенбіз. Енді көміртектің жалпы қосылыстары көміртек диоксиді деген бар. Көміртек диоксиді бізде СО. Оны біз оттекпен қосатын болсақ, нәтижесінде көмірқышқыл газын аламыз. Плюс бізде 577 килоджоуль жылу бөлінеді. Яғни СО-ны біз жағатын болсақ, отын ғой енді. Көмірқышқыл газы және бізде өте жоғары не жылу алады. Яғни 577 килоджоуль жылу бөлінеді екен. Теңестіретін болсақ, мынаған 2, мынаған 2 қоямыз. Қалғаны бізде тең. Енді көмірқышқыл газы бізде сумен реакцияласып, нәтижесінде көмір қышқылын аламыз. Бірақ көмір қышқыл әлсіз, тұрақсыз, ол бірден не істейді, ыдырап кетеді. Яғни көміртектің бұл жалпы қосылыстары болып табылады екен. Одан кейін енді бұларды біз қайда қолданамыз? Яғни бұларды біз көмірқышқыл газын қайда қолданамыз? Яғни огнетушитель, яғни өрт сөндірушісінде бізде жалпы көмірқышқыл газын бізде не дейміз? Құрғақ мұз деп атайды. Одан кейін қантты ағартуда көмірқышқыл газын қолданамыз. Сосын медицинада көмірқышқыл газын сода өндірісінде, одан кейін тұрмыстық химия өндірісінде, яғни жалпы бізде сабын, тағы не бар? Порошок жалпы. Үйде порошок. Сосын жалпы тұрмыстық химияда қолданады екен, шыны өндірісінде қолданады. Одан кейін тамақ өнеркәсібінде қолданамыз, яғни сусындар өндіруде, тамақ деген сосын құрғақ мұз ретінде сусын өндіруде бұл нәрсені сегіз қолданады екенбіз. Сосын бағлан, бізге калькулятор бере тұрсаңыз дұрыс болар еді. Жалпы енді көміртектің қосылыстарына байланысты осымен бүгінгі сабағымызды жалпы аяқтадық. Енді осы тақырыпқа байланысты, бұл тақырыпқа байланысты бізде бір 3 есеп бар, сол есепті сіздермен бірге шығаратын болсақ. Ниет, массасы 3.6 грамм көміртек алюминийді артық мөлшерімен әрекеттескенде түзілген алюминий карбидінің массасын есептеңіз. Енді бізден сұрайды, ағай, бетеді. Ағай, жаңағы немен шығармаңызшы, пропорциясыз шығармаңыз, пропорциямен шығарыңызшы деген сұрақтар келеді. Соған бүгін азат мөлшерімен де шығарамыз, плюс пропорциямен шығарамыз. Бірінші пропорциямен шығарып көрсетейін сіздерге. Көміртек, яғни көміртек қосамыз, реакцияны жүргіземіз алюминийге. Нәтижесінде алюминий 4, көміртек 3. Алюминий карбиді дегеніміз осы. Мынаған біз 3 қоямыз, 4 қоямыз, көміртек 3 қоямыз. Енді бізде алюминий карбидінің массасын сұрап тұр. Алюминий карбидінің үстіне біз X қоямыз. Астында бізде қанша? 27 көбейті 4, қосы 36, 144. 144 грамм болады екен. Малярлық массасы. Көміртектің массасы 3.6 грамм. 3 көбейті 12, 36 болды. Сонда X тең болады. 3.6-ны көбейтеміз 144-ке, бөлеміз 36-ға. Сонда, мына қысқа 1 бөлінген 10, 14-ті 4 грамм. Яғни жауап шықты. Егер зат мөлшерімен табатын болсақ, екінші жолы, бірінші көміртектің зат мөлшерін таба аламыз. Көміртектің зат мөлшері масса бөлінген малярлық масса көміртек. Массасы 3.6, бөлеміз қаншаға? 12-ге. 12 бізде 0,3 ба? 0,3 моль қателеспесем. 3.6-ны бөлеміз 12-ге 0,3 болды. Аха. Атмосфер 0,2. Енді реакция теңдеуді жазамыз. Көмірте қосамыз алюминий. Нәтижесінде алюминий 4,
көмүртөгү 4 мына 3 коёбуз. Эң зат мөлчөрү 0.3 экен. Көмүртектики, алюминий карбидиники x 0.3 3 көбөлөсүз, мына же 1ге көбөйтсөңүз 0.1 мол болот. Болду, эң масса алюминий карбидиникин табуу үчүн зат мөлчөрүн көбөйтөбүз малярдык масса. Сонда биз 0.1ди көбөйтөбүз 144. Сонда 14-тө 4 экен. Эки адис менен де чыгардык. Ал биринчи эсепти осу менен аяктадык. Экинчи эсеп. Массасы 100 грамм актаста өндүргөндө 40 грамм көмүрчыл газы түзүлдү дейт. Кальций карбонаты түгөл ыдырады деп эсептеп, онун актастагы масса үлөсүн аныктаңыз дейт. Биринчи эмне истейбиз? Эң биринчи реакция теңдөө жазып алдык. Энди пропорция менен чыгарып көрөбүз. Биринчи амал. Актаста, актас дегенибиз кальций карбонаты. Ыдыратабыз. Натыйжасында кальций оксиди плюс көмүрчыл газы. 40 грамм көмүрчыл газ экен, астында 44. Кальций карбонаты караңыздар. Актастын масса үлөсүн эсептеңиз дейди. Актастын курамында канча актас накты кальций карбонатын түгөл ыдырады деп эсептеп, онун актастагы масса үлөсүн, ягъни кальций карбонаты түгөл ыдырады, бирок сол кальций карбонатынын масса үлөсү, ягъни актастын курамында масса үлөсүн эсептеп, ол үчүн биз кальций карбонатынын массасын табуубуз керек. X грамм астында бизде 100 грамм. 100 грамм моль. X табу үчүн 100-дү көбөйтөбүз 40-ка, бөлөбүз 44-кө. 100-дү көбөйтөбүз 40-ка, ой. 40. 40 2 0 бөлөбүз 44. 90-да 9 грамм болду. Энди масса үлөсүн деп омега кальций карбонатын ол үчүн масса кальций карбонатын бөлөбүз масса актаска. Актас. Көбөйтү 100%. Бунда 90-да 9-ду бөлөбүз 100-ге. 100 дегенибиз мына жерде 100 грамм. Көбөйтөбүз 100%га. Мына мына кыскарат, сонда бизде 90-да 9% болот. Ол биринчи. Экинчи амал, энди зат мөлчөрү. Биринчи көмүрчыл газ зат мөлчөрүн таап алабыз. Көмүрчыл газын. Ол үчүн массаны бөлөбүз малярдык масса көмүрчыл газ. 40-ты бөлөбүз 44-кө. 40-ты бөлөбүз 44-кө. 09 09 09 мол. Энди реакция теңдөө жазабыз. Ягъни кальций карбонатын ыдыратабыз. Кальций оксиди плюс көмүрчыл газ. Көмүрчыл газ зат мөлчөрү 0.999. Кальций карбонаты сонда 0.909. 909 мол болду. Эмне десеңиз, алдында коэффициенттер бирдей. Энди кальций карбонатын массасын табайык. Масса кальций карбонатын зат мөлчөрүн көбөйтөбүз малярдык массага. 0.909 көбөйтөбүз 100-ге. Ягъни кальций карбонатын малярдык массасы. Сонда бизде 90-да 9 чыгат. Энди масса үлөсүн табуу үчүн кальций карбонатын, ягъни 90-да 9-ду бөлөбүз 100 граммга. 100 грамм мына жерде тур, көбөйтөбүз 100%га. Кайсысы ыңгайлуу солай чыгарсаңыз болот энди. Пайыз. Ха, бул экинчи эсеп. Энди үчүнчү эсеп. Үчүнчү эсеп. Үчүнчү эсепте эмне истейбиз? Көмүрчыл газы жасанды минералды суу алуу үчүн колдонулат дейт, э? 1 литр сууда 0.88 литр көмүрчыл газы ийдейт экен. 50 килограмм көмүрчыл кышкылы бар баллон менен канча бөтөлкө сууну газдоого болот? Эми бөтөлкөнүн литри канча экенин билбейбиз. 1 литр ма, 0.5 ма белгисиз. Казыр эсеп мына жазып койду 57800 бөтөлкө деп жазып койду. Эми биринчи көмүрчыл газдын көлөмүн табалык. 50 килограмм, э? Масса бөлүнгөн малярдык масса V бөлүнгөн VM. Ошол жерде V'ны табуу үчүн, көлөмүн табуу үчүн массаны көбөйтөбүз VM'га бөлөбүз малярдык масса. Көмүрчыл газына. 50 килограмм дегенбиз ол 50 000 грамм. Көбөйтөбүз 22.4 бөлөбүз 44-кө. 50 000-ды көбөйтөбүз 22.4-кө бөлөбүз канчага? 44-кө. 25454 литр. Мына 50 килограммыз осында 54454 литр болот экен. Ошончо көлөм, осындай көлөм алат экен. Энди бизде 0.88, ягъни мына караңыздар. 1 литрде 0.88 литр ийдейт экен. Энди бизде караңыздар, 50
25.454 litr kança litr suda eriydi? Sonun hesabı köbeytemiz 1'ge bölümüz 0.88'ge. 28.000 deyip 28.925 litr. Bu bizde 1 litrlik. Al eğer 2 litr bolsa, jart litr bolsa. Bunu tağı 2'ye bölümüz. 2 köbeytemiz bunu tağı da. 2 köbeytemiz. Köbeyti 2. Sonda bizde köbeyti 2. Sonda 57.851 boladı. Cevabı 57.800 bizde 50 litre çıkadı. Cevabı bilmiyorum. Kalay alganın. Bırak 57.850. Bu yerde bir katelik var. Ne katelik var? Birinciden kança litre? Yani 0.5 litre bütülüke mi? 1 litrelik bütülüke mi? Onu aytpağan. Eğer 1 litrelik bolsa buna birincisi çıkadı. X1'imiz. Al 2 litre bolsa 2 litre. 0.5 litre bolsa özde 2. Yani 57.850. Bırak cevabı da 57.800 deyip dur. Ya osmen bugünkü jalpı sabağımız ayaqtadı. Qadırmen bölümüz işler. Yani buna esepterde toluk şıkarınızdır. Birinci. Sosun osu kitaptan artında surak nege deyin esepke deyin surak bar. Katilespin bir neşe surak. Sol surakta mindetti türde ne istiyor gerek? Sol surakta mindetti türde cevap veri gerek. Kaz ben sol surakta cevabın surakta şıkarıp koyayım mı? Jirge? Mı? Kitapta yani birinci men beşinci surakta deyin suraklarga ne istiyor gerek? Cevap veriyemiz kajet buladı. Sözü de o. Жауап береміз, жауап берген соң сол сұрақтарды маған жіберіңіздер. Плюс комментарийге жазыңыз, біліп жатқан болсаңыз. Бүгінгі жалпы сабағымыз осымен аяқтадық. Егер қандай да сұрақтарыңыз болса, біздің комментарийге жазыңыз. Ағай, мында сұрақтарым болып жатыр, мында сұрақтарым болып жатыр, айтсаңыз, онда біз сізге көмек беруге алғышан дайынбыз. Онда әлемді өзгерту үшін өзіңнен баста дейді, сондықтан өзіңізді өзгертуге тырысыңыз. Алла қалса әлемді өзгертуге мүмкіндік туады. Осымен бүгін сабақты аяқтайық, онда келесі сабақта кездескенше аман сау болыңыздар.